Динамикалық өсу, жоғары деңгейлі қауіпсіздік, премиум сапа және тұрақты инновация десе, көз алдыңызға не келеді? Орталық Азиядағы 90 миллион адамның айтар жауабы бір. Ол Қазақстанның азаматтық авиациясының флагманы Эйр Астана. Эйр Астана түсім көлемі мен әуе флоты мөлшері жағынан Орталық Азия мен Кавказдағы ең ірі әуе компаниялар тобы. Компаниялар тобы құрамында Қазақстандағы ең жетекші әуе компания бар. Эйр Астана толық циклді әуе тасымалдаушы және Fly Arystan бюджеттік әуе компания. Әуе компаниялар тобының флоты 60-тан астам ұшақтан тұрады. Олар Орталық Азия, Еуропа, Кавказ және Таяу Шығыспен жалғайтын 100-ден аса бағыт бойынша ұшады. Бәріміз бірлесіп, әлемнің ең үздік әуе компанияларының бірін қалыптастырып келе жатырмыз. Құрылу тарихы. Эйр Астана Қазақстан Республикасы мен британиялық BAE Systems компаниясының бірлескен кәсіпорны ретінде құрылған еді. Әуе компанияның алғашқы рейсі 2002 жылы ұшты. Аймақтағы алпауыт әуе компанияның даму тарихы сол мезеттен басталған болатын. 20 жылдан астам уақыттан бері жемісті қызмет атқарып келген соң, Эйр Астана Қазақстан қор биржасы, Астана халықаралық биржасы және Лондон қор биржасы сынды үш алаңда IPO-ны қатарынан сәтті өткізді. Қазір компаниялар тобының акционерлері құрамында ірі институттық және жеке инвесторлар бар. Ең ірі үлес Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорына тиесілі 41%. Қауіпсіздікке баса мән береміз. Әуе компанияның операциялық қызметі озық инженерлік техникалық инфрақұрылыммен және ұшатын құрамды дайындауға арналған жетекші оқу орталықтарымен қамтамасыз етіледі. Қауіпсіздік стандарттарының жоғары екені халықаралық аудиттер, оның ішінде халықаралық әуе көлігі қауымдастығының IATA ұшу қауіпсіздігі аудиті арқылы расталып отырады. Топ инженерлерінде Еуропадағы авиациялық қауіпсіздік агенттігінің EASA сертификаттары бар. Оған қоса, әуе кемелеріне техникалық қызмет көрсету мен жөндеудің барлық негізгі түрін жүзеге асырамыз. Оның ішінде күрделі C-check тексерісі де бар. Қызмет сапасы премиум деңгейде. Біз сайтымыздан немесе Air Astana Mobile қолданбасынан билет алған сәттен бастап, діттеген жерге жеткенге дейін жолаушыларымыздың жағдайын жасауға тырысамыз. Аспанда да, жерде де жоғары деңгейде қызмет көрсеткеннің арқасында Air Astana жылдар бойы APEX және Skytrax сынды беделді марапаттарға ие болып келеді. Осылайша, Орталық Азия мен ТМД-дағы ең үздік әуе компания атағын дәлелдеп, APEX-тің 5 жұлдыз рейтингінен түспей келе жатыр. Тұрақты даму және инновациялар. Әуе компаниялар тобы климаттың өзгеруіне қарсы іс-қимыл, гендерлік теңдік және басқа да ESG қағидаларын берік ұстанады. Эйр Астана Қазақстандағы төмен көміртекті даму бағдарламасын қолдайды. Адами капиталды дамыту жайлы да атап өту керек. Ab Initio бағдарламасы арқылы болашақ ұшқыштарды тәрбиелеп, Apprentice бағдарламасымен әуе инженерлер дайындаймыз. Одан бөлек, әуе компания мәдениет және спорт саласында да жобалар атқарады. Тұрақты даму үшін көбіне технология дамуы керек. Сондықтан әуе компанияның барлық бизнес процесіне цифрландыру және жасанды интеллект енгізіліп жатыр. Болашаққа бағдар. Орталық Азия экономикасы өсіп келе жатқан, тарихы мен мәдениеті бай, табиғаты әр алуан аймақ. Қазақстанның географиялық орналасқан жері өте ыңғайлы болғанын пайдаланып, Эйр Астана маршрут желісін кеңейтіп, жолаушылар мен жүк тасымалын одан бетер ыңғайлы ете бермек. Әуе компаниялар тобы 2029 жылға қарай флотын 80 ұшақ етіп көбейтпекші. Бұған қоса, Эйр Астана 2031-2032 жылдан бастап 50 Airbus және 15 Boeing 787 ұшағын сатып алуға келісім жасасты. Эйр Астана. Саяхаттың жаңа дәуірі Орталық Азиядан басталады.